Үшінші кезең былай, Әсет, Тамирис. Жақын жандарыңа, немесе тіптен жақсы болушы еді, өнер адам болсын, ел танитын, жер танитын, осы... Былай шетқанда, жастардың тілімен айтқанда пранк, түсінікті деп ойлаймын. Түсінікті, түсінікті. Кімге хабарласамыз, шешіп алайық, Әсет, кімге хабарласасыз? Жайран тобындағы Алтынай деген қызға хабарласам. Кезінде экс-солистка. Актриса. Алтынай Жолдыбаева хабарласамыз, жақында бір жаңа журнал шығады, және бір бренд қазақша отандық өнім, ішкейін пайда болды дейсің. Соны жарнамалауымыз керек. Мен де түсем, сен де түсесің. Бірақ бір дүниесі бар жаңа ішкейін прозрачный. Аргумент бергімет көрініп тұрады. Алло, Әсет. Алтынай, қалайсың? Жақсы, в общем, бір встречадан шыққам ғой қазір. Аха. И андай Қазақстанда скоро новый журнал шығайын деп жатыр екен. Аты типа аты, короче, граммофон деген сияқты. Граммофон. Маған осының алдында бір кісі хабарласқан еді, бір жаршық хабарласты, тән деген жаңа журнал шығайын деп жатыр. Сол ғой, сол тән ғой. Сон типа, ано, не бар ғой, көп ақша екен да, короче, оларда ша, типа, делать нечего. Бірінші, ана кісі күзетпен кеп тұрды, енді охрана менші. И сөйт, маған айтады, типа, Алтынайды танисың ғой сен, деп, короче, плюс 18 дейді да. И там откровенные фотографии, что ли, нужно? Іш киімдермен түсу керек дейді да, короче. Но из киндерги я не могу дать согласие. Если бы я хотела бы, я бы давно у себя в Инстаграме откачала бы. Все, из киндера андай да, в общем, битет локация тахр жердит, да? Инда, халан сыртында. Қолымызда, короче, не болот дит, пшах болот дит. Ага. Мен қазір азып кеттім, өте арықпын. Ага. Сөйтіп, локациясы типа, не қоямыз, жасыл қар дит, да? Ну, енді өзің идеологиялары ғой енді. И қасымызда егіз бұзау болады. Аха. Сен мен мені бірге түсіргісі келіп тұр ма? Я, сон ақшасын аямаймын сендер. Бірақ анау ішкі киімдерін мен көрген жоқпын әлі. Соңына қарай, короче, кәрі қыздардың сүйретіп тұрады дейді. Ол қалай сонда? Білмеймін, в общем, өзінің типа ертегі бар ғой. Да, хайп, кой, сол, хайп, кой, бәрі хайптың артынан. Это биография твоя, которая на всю жизнь останется, этот журнал, понимаешь? Сол, да? Все, короче, отказываюсь, в общем, Алтынай, ладно, на хабаре. Блин, хабарласамыз, короче. Хабарласамыз, ага. Давай, давай. Енді Алтынайдың өте ақ көңіл қыз екенін көрініп тұр, Алтынай кешірсем. Алтынай өте жақсы. Біздер Жүргеновтың бір қабырғасынан оққан жандарымыз, енді ұят болар. Оның сөзді пайдаландық. Мың ұпай келіспеді ғой. Келіспеді, оған мың ұпай жоқ. 5 минут сөйлесіп кеткесің. 5 минут сөйлескендіктен біз сенен 200 ұпай алып тастаймыз. Оның сөзден жалпы 800 ұпай сенде. Әңгіме айта бересің. Иә, 800 ұпай. Үшінші кезеңде Әсетте 800 ұпай. Сонымен кезек Тамиристе. Тамирис, былай жасақшы, енді жеке мен сенің анаңды танимын ғой. Анасына қыз бала звондап киноға түсейін деп жатырмын. Бекмамбетовтың компаниясынан хабарласып жатыр. Кадрда шашын алып тастау керек. Тап тақыр қылып. 100 килоға дейін толу керек. Психологиялық трейлер деп айтуға болады шығар. Yes. Хабарласамыз ба? Хабарласамыз. Алжан. Мам, привет. Привет, балам. Қалайсыз? Жақсы, балам. Мам, білесің бе не? Е. Маған, короче, Тимур Бекмамбетовтың компаниясын звондап жатыр, да? Аха. Сол кино түсірейін деп жатыр осы Қазақстанда. Бірақ кинода мен өз шашымды станокпен алып тастауым керек екен, кадрда. Аха. Ол жақты всякий спецэффекттар болады, там вертолет деген сияқты. Сосын киноның ішінде менің күйеуім төсекке барып жылайды, менің ауруымды біліп. Сосын біз айттым ғой вертолетпен алып кетеді деп, вертолетпен алып кеткенде кадрдың ішінде біз парашютпен түсеміз. Кинотеатрда көрсетін ба? Иә, кино Антарктидада түсіріледі екен. Қайда? Сол енді келесі аптада келісесіңдер ма деп жатыр договорға. Өзің бәрін шешесің, бәрін өзің шешесің.
пока что мечтал отметить такой, но, собственно, ну, конечно, это сен шансы, возможно, көтерілуге. Тома, бар, кесе. Мам, собственно, бірінде тенші ол жақта көк аспан, соның барлығын түсіреді екен. Қалай күшті. Мен торт, мен туған күнім болып жатқан кезде, маған хабарласады, торт жеп жатқан кезде. Бірақ маған ана творогты жеп, кәдімде 100 килограмм сияқты кадрді көріну керек екен. Мен 100 килограмм болмасы ма, сен сөйсеміз масқара болмасы. Ойбай. Жарайды, мам, сосын хабарласа. Давай, ақылы күліп. Йо, это топчик. Шын кезелген ана жанашыр ғой енді. Сонымен, он сөзді пайдаланды ғой. Ол мың ұпай. Анаң келісін беріп жатыр, ол мың ұпай. Уақытты да үнемдедің, 2 минут 23 секунд сөйлестің. Демек, сенде 2000 ұпай. 2000. Бұл максималды ұпай. 2000.